отандық бойжеткен фильміне нәзік жандыларды іріктеу басталды. Теңіз жыртқышымен бетпе-бет келген кейіпкердің ерлігі тағы бір киноға арқау болды. Армысыздар, осы сынды қызықты оқиғалардың жай-жапсарын білетін кез келді. Есімім Арманай. Бұл хедлайнер бағдарламасы. Тілшілеріміз әзірлеген еліміздегі және төрткіл дүниедегі ең қызықты оқиғалар мен мәдениет саласының өзекті жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамын. Енді барлығын рет-ретмен баяндап берейін. Жұлдызы жанған аруға айналуды қаламайтын қыз кемде кем. Қазақстандық қыздардың танымал актриса атануға мүмкіндігі бар. Алматыда түсірілгелі жатқан жаңа фильмге қылықты әрі дарынды нәзік жандылар іріктеуі басталды. Махаббат пен музыка тоғысқан туынды туралы толығырақ келесі кадрда. Бойжеткен бұл толық метражды жоба. Дегенмен дәл қазіргі уақытта тек қысқа көлемді нұсқасы ғана дайын. Сюжеттік желісі бұрынғысынан мүлдем басқаша болмақ. Ал кейіпкерлеріне келсек, халықтың көз үйренгендей жігіт пен қыздың кездесуі көрсетіледі. Яғни өзгермейді. Дегенмен басты рөлді сомдайтын актер мен актриса әлі бекітілген жоқ. Сондықтан бұл сериалда Алматының кез келген тұрғыны атсалысып бағын сынай алады. Бірі өздерін актерлік қырынан танытса, өзгесі шығармашылық идеяларын мамандарға ұсына алады. Барлықтарыңызды мен кастингке шақырам. Бізге 16-дан отшасқа дейін именно жас өспірімдер бізге қажет. Айдана Құрманғали, Илья Иванько, хедлайнер. Дженнифер Лопес пен Бритни Спирстың қосыла шырқаған әні ауытқуға ұшыраған адамдарға арналды. Олардың бұл ісін ақыштың бір топ өнер иесі қолдапты. Шартараптан жеткен осы және өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Сиара мен Рассел Уилсон шаңырақ көтерді. Америкалық футболшы мен әншінің қарым-қатынасы былтыр басталған болатын. Олар бір жыл бойы сезімдерін сынаумен жүріпті. Бірін-бірін шын сүйетінін түсінген ғашықтар отбасын құрып мәре сәре. Ал жұлдызды жұптың тойы Ливерпульдің көне сарайларының бірінде өткен. Сиара мен Рассел заңды некелерін атап өтуге тек жақындарын ғана шақырыпты. Шакира ғаламторға жаңа бейнеклипінің тизерін жүктеді. Колумбиялық әншімен Карлос Вивес «Ла Бисислета» атты шығармаға ән баян түсіріпті. Жаңа дүниесін көрерменге ұсынбас бұрын Шакира Инстаграм парақшасына әліп достарынан көрімдік сұрады. Ал Дженнифер Лопес пен Бритни Спирс Арландыда құрбан болған жандарға арнап ән арнады. «Хэндс» деген туындының бейне баянына Гвен Стефани, Пинк, Рью Пол, Адам Ламберттерде атсалысқан. Көріскенше фильмі үлкен экранға шықпай жатып, көрерменнің қызығушылығын арттыруда. Шетел кинотеатрларын айтпағанда Ресейдің өзінде 9-шы шілдеде тұсау кесілетін фильмді көруге жұрт асық. Бүгінде билеттің 67% сатылып қойыпты. Я стала совершенно другим человеком благодаря тебе. Алматы жұрты жан түршігерлік оқиғаны үлкен экраннан тамашалады. Бюджеті 17 миллион долларға түсірілген америкалық картинаға көрерменнің берген бағасы қандай? Толығырақ келесі бейнематериалда. Ұшы қиыры жоқ мұхит, тірі жан бармаған жағажай, және керемет ауарай. Әуесқой серфингші үшін бұдан асқан бақыт жоқ. Алайда кенеттен пайда болған теңіз арыстаны жоспардың күл талқанын шығарды. Она мне очень нравится. Басты кейп
кейіпкер маған қатты ұнайды. Мен негізі қорқынышты фильмдерге бармайтынмын. Бұндай сюжеттер мені шабыттандырмайды. Кинода мен сүйікті актрисам ойнайтын болғандықтан көруге асықтым. Бұл Голливудтың соңғы өнімі. Отмел деген айдар таққан фильмге алғашында Луи Люттері режиссерлік етуі тиіс еді. Алайда қаржылық жағынан түсініспеушілік туындап, фильмді Джауме Колет Сера өз қолына алыпты. Жан түршіктірерлік оқиғаны айна қатесіз баяндаған туынды баршаға бірдей ұнады ма екен? Жалпы триллер жанр өзімнің сүйікті жанрым. Адреналин мұнда, және де кереметтей бір өмірге деген басқаша көзқараспен оянып шығасың. Мысалы, мына жерде адам баласының басына түскен қиындықтан оның өзі ғана қаралатын, өзі ғана шыға алатынын көрсет. Сол сияқты өз-өзіңе сенімді болуға, кез келген қиындыққа мойымай, әр істен өз шешімін таба білуге үйретеді деп ойлаймын. Әуесқой серфингпен айналысып жүрген топтың ел тұрмас жағажайдағы демалысы қайғылы оқиғамен бітеді. Теңіз жыртқышына азық болған жастардың арасынан тек бір бұрымды ғана батырлық танытып, акуламен арпалысады. Недостаточно неплохое кино, только оно. Шынында фильм жаман емес. Блейк Лайвли өз рөлін керемет алып шықты. Мен актрисаның орнында болғанда дәл солай батылдық көрсете алмайтын едім. Өз басым судан қатты қорқамын. Сондықтан бұндай жағдайға тап боламын деп ойламаймын. Қыздың батылдығы, өжеттілігі, қайсарлығы жақсы көрсетілген. Және бұндай мысалға өлім мен өмір арасындағы арпалысты жақсы суреттей білген. Сол үшін маған кино қатты ұнады. Талантты режиссер, шебер актрисаның арқасында фильм көрерменге бастан аяқ босаңсуға мұрша бермеді. 24 маусымда Америкада алғаш көрсетілімге ұсынылған фильм осы күнге дейін 38 миллион доллар табыс тапқан. Бұл тек бір құрлықтағы сан. Демек 17 миллион ақш долларына түсірілген туынды табысты картиналардың біріне айналуы бек мүмкін. Айгүл Есімбек, Тимур Бушаев, Headliner. Өмірде әлеуметтік желілерді қолданбайтын жұлдыздар да бар екен. Мен шетел жұлдыздары жайында айтып тұрмын. Оларға ешқандай танымалдылық та, лүпіл де керек емес. Ал бұл өнер иелерінің кім екенін кезекті бейнесюжеттен естіп біле аламыз. Кристин Стюарт тасыда жүретін жан, томағасы тұйық бойжеткен, тіпті бір кездері Роберт Паттинсон мен арадағы байланысын 3 жыл бойы жасырып жүрген болатын. Бүгінде ол әлеуметтік желісіз-ақ таң атырып күнін батырған. Сондықтан папарацци актрисаны аңдуынды қарар емес. Something about you makes me feel like a dangerous woman. Алайда сылқым ғаламтор желісінде ашылған парақшасы жайлы айтып қалды, бірақ онымен виртуалды әлемде туыстары мен достары ғана араласады екен. Runaways Dakota Fanning әлемдік желі десе төбе шашы тік тұрады. Әрбір адаммен көзбе-көз әңгімелесуді ұнататын бұрымды ғаламтордың шырмауына түсіп қалудан еш қорыққан емес. Бұған қарамастан 22 жасар Аққұба арудың әлеуметтік желілерде фейктері жетіп артылады. Бұл оның фанаттарының ісі болса керек. Тина Фейдің ғаламтор шарлауға уақыты жоқ. Ол желілерде өзінің тарапына айтылған жағымсыз пікірлерді оққанда еш ұнатпайды. Сондықтан да Twitter, Facebook сияқты әлеуметтік желілерден Тинаның көлеңкесін де таба алмайсыз. Ал аустралиялық актер Крис Хемсворт та жылпылдап көріне беруді қаламайды. Ел алдындағы абыройыңды осылай ғана арттыруға болады дейді сері. Эштон Катчер бір кездері Twitter желісі миллион адаммен достасып рекорд жаңартқан болатын, алайда оның жары Мила Кунис техникалық прогреске құштар емес. Украинаның Черновцы қаласының тумасы Мила тілгөзден қорқады. Ол аттап басқан әр қадамын аңдып басады. Сондықтан ғаламторда актрисаның атымен ашылған аккаунттар жалған. Бағдарламамыздың қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай ақ Instagram-дағы Айқұлақ HitTV.kz парақшасына да қосылуды ұмытпа. Айтпақшы Energy FM-нен жұмыс күндері сағат 9 бен 10-ның аралығында Васаби таңғы шоуын тыңдауды ұмытпаңыз. Мен сіздермен қоштасамын. Көріскенше күн жақсы.